Шымкент қаласының тұрғыны Бақытгүл Қожахметова мектепте оқитын 16 жасар қызын білім ордасында ұрып соққанын жеткізді. Қыздың анасының айтуынша, 6 қазанда мектептегі ювеналды полиция инспекторы рейд жүргізіп, бұлбұлдың сөмкесінен темекі тауып алған. Содан кейін 10 сынып оқушысын кабинетке шақырып, сол жерде басынан ұялы телефонмен ұрған көрінеді. Әрі моральдық қысым көрсеткен. Инспектор, мен қазір психологты шақырамын, содан кейін екеуміз наркологияға барамыз деген. Ал 16 жасар бала қорқып кеткен болар, немесе оның шамына тиіп кетті ме, ол бірден егер мен темекі шексем, осында тұрып та шегемін деген болатын. Оның бұл сөзіне инспектор ашуланып, қолына телефонын алып, басынан бірнеше рет ұрып жіберіпті. Бақытгүлдің айтуынша, ол қызының сөмкесін әлеуметтік дүкендердің бірінен алған, темекі бұрынғы иесіне тиесілі болуы мүмкін. Бұл оқиғадан кейін қызды үйіне жіберіпті. Алайда кешке жасөспірімнің басы ауырып, құса бастаған. Тіпті тамақтан да алмапты. Ал 9 қазанда ол балалар ауруханасына жатқызылған. Дәрігерлер жабық бас сүйек ми жарақаты диагнозын қойып отыр. Қыз бала бізге шұғыл түрде түскен. Кезекші дәрігерлер ем тағайындады. Қазіргі уақытта бала біздің бөлімшенің нейрохирургтарының бақылауында. Баланы жалпы жағдайы орташа. Бүгін құсқан жоқ. Соңғы рет кеше құсты. Ювеналды полиция инспекторы тілшілермен сөйлесуден бас тартты. Ал білім ордасы ұрып соғу және қысым көрсету фактісін жоққа шығарып отыр. Мектеп инспекторы оқушыларменен түсіндірме жұмыстарын жүргізілді. Жұмыс жүргізілу барысында оқушыларға ешқандай қысым немесе қол көтеру деген мәселе болған жоқ. Қазіргі таңда мектеп инспекторы денсаулығына байланысты еңбек демалысында. Алдағы уақытта ауыр соққалған қыз невропатологтың бақылауында болуы керек. Анасының айтуынша, жасөспірімнің бас ауруы басылмаған. Сондай-ақ ол полицияға арыз жазыпты. Ал қалалық полиция департаменті бұл істі Қазақстан Республикасының жеке және заңды тұлғалардың өтінішін қарау тәртібі туралы заңға сәйкес өзіндік қауіпсіздік басқармасына жолдағанын жеткізді.